Ресей Федерациясы Хакасия парламентінің төрағасы Владимир Штагышевтің Ресей бұрынғы кеңестер одағы елдерінің жекелеген жерлеріне, оның ішінде Қазақстанның аймақтарына тарихи құқы бармыз деген мәлімдемесіне орай, бүгін Шығыс Қазақстан облысының мәслихатының хатшысы Григорий Пинчук мәлімдеме жасады. Бұл барып тұрған жауапсыздық және арандату көрші жатқан екі елдің қазіргі қарым-қатынастарына сай келмейтін мәлімдеме. Қазақстан мен Ресей қадым заманнан өзара бауырлас және достық қарым-қатынастағы елдер. Оның тарихы тереңге кетеді. Екі елдің халықтары тізе қосып, гитлерлік фашизмге қарсы соғысты. Соғыстан кейінгі жылдары елді аяғынан тік қойды. Келесі жылы екі елдің жұрты Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 70 жылдығын атап өтеді. Кеңес одағы тарқағаннан кейін Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясы арасында достық және одақтастық келісімі жасалды. Екі мемлекеттің арасында халықаралық деңгейде реттелген әлемдегі ең ұзын құрлықтағы шекара бар. Бүгінде екі ел достық қарым-қатынастың үлгісін көрсетіп отыр. Сондықтан Владимир Штагышевтің мәлімдемесі санаға сыймайды. Мұндай арандату сөздің ресми тұлғаның аузымен айтылғаны өте өкінішті. Шығыс Қазақстан облысының тұрғындары бауырлас халықтардың арасына көлеңке түсіретін мұндай әрекетті жаппай айыптайды.